Қостанайда пара алмақ болды деген күдікпен жол полициясы қызметкері ұсталды. 25 жастағы инспектор кәсіпкер әйелден 10 миллион теңге беруін талап еткен. Оның жәбірленушіні бопсалауына не себеп болғаны туралы ресми мәлімет жоқ. Заң бұзушылық әрекет жайлы ақпарат түскен соң көп ұзамай инспекторды өзіндік қауіпсіздік қызметкерлері ұстады. Күдіктінің үстінен қылмыстық іс қозғалды, тергеу жүріп жатыр. Бұл баптың санкциясы 15 жылға дейін, бұл аса ауыр қылмыс болып табылады. Санкциясы бойынша 15 жылға дейін бас бостан айыру көзделген. Бүгінгі таңда ол қызметкер уақытша ұстау изоляторында қамауда отыр. Өзінің қауіпсіздік басқармасымен тергеу әрекеті жүргізілуде.